Бейімбет Майлин, Шұғаның белгісі. 2 бөлім. Бүгінгі шыққан аулыңызды Ерекең аулы дейді. Содан ар қарай өзеннің бойы жалпағынан ел. Бір атаның баласы 150-200 үйлер бар. Қыс-қыстаулар басқа болғанмен, жаз көбіне бірігіп отырады. Мынау алдымызда көрінген Қамсақты дейтін көліміз. Осының маңайы жыбырлаған шұқырынды томар. Августтан бастап осының басы елмен толады. Әр томарға 4-5 үйден қонып, бөлек-бөлек отырғандары. Ой, Дариғай, талай қызықтар өтті ғой. Бала күнімізде анау көрінген төбенің басында талай асық ойнап едік. Ол да бір дәурен. Иә. Бұл ауылдың күзге қарай қонатын жері, жазғытұрғы августқа дейін отыратын жайлауымыз бұл көлде Шұғаның белгісі атанды. Бұрын тарғыл өгіз сойған деуші едік. Үлкен көл, маңайы толған шорқынды су. Ол уақытта жердің берекесі қандай. Өзіміздің ел қаншама, оның үстіне тусырдан келіп жаппастар да қонады. Кейінгі кезде ғана жаппас келуін қойды ғой. Біздің Беркінбай дейтін жақын ағаларымыз болады. Бұрын бай еді. Болыстыққа таласамын деумен ақ малын құртып алды. Осы күні кедей. Сол Беркінбайдың әкесінің нағашысы Жаппас Есімбек дейтін болды. Өзі бай еді. Жаппастың алды деуге боларлық. Беркінбайға арқа сүйеп, Есімбек сол өгіз сойған ең шұрайлы жеріне қонушы еді. Өзде жомарт, қонақпаз еді. Елге жағымды болып тұрды. Мал мен басы бірдей, Құдай тілегін берген бір адам. Ортан қолдай 4 ұлы болды, шетінен қасқыр. Сол 4 ұлдың ортасында бұлаңдап өскен Шұға дейтін қызы болды. Шұға десе Шұға, Шұға өй шіркіннің өзі де келбетті ақ еді. Ақ құба, талдырмаш, көзі қап-қара, осы үріп ауызға салғандай еді. Ажары қандай болса, ақылы да сондай. Жеңілдік дегеннің не екенін білген бала емес. Сөйлеген сөзі, жүрген жүрісі қандай, бір түрлі паң еді ау шіркін. Бұл күнде ондай қызғайды. Ажары тәуірлеу біреу болса, соны көтере алмайтынын да білмейсің. Ешкіге құсап шошаңдап жүргені. Заман бұзылған ғой. Иә. Осы күнгілердің бір тапқаны қызды оқыту керек дейді. Сол Шұғалар хатты зорға танушы еді, сонда да осы күнгінің оқыған 10 қызына бергісіз еді. Айнала айтқанда, Құдай сана берсін десейші. Ол кезде менің 20-ға жаңа келген кезім. Есімбектің үйіне араласып жүрдім. Менің бір Базарбай дейтін інім сол Есімбектің қойын бақты. Өзі бала күнінде ептақ еді, былтыр қайтты. Сол баланың арқасында ерте барам, кеш қайтам. Жаз көбіне сонда болушы едім. Шұғаның сонда 16-дағы кезі шығар деймін. Елдің боз балалары ертеңді кеш қылжақтап сол ауылдан шықпайды. Ептеп сөз салдыратыны да болады. Боз балалардың хатын таситын менің інім Шұға біреуіне жауап қайырмайды. Боз балалар кейіп, байдың қызы болған соң іріленгені ғой, тәкаппар деуші еді. Менімен құрдас біздің ауылда Кәрім деген бар. Сол уақытта да өзі есір сақтау еді. Біз мазақ қыла беретінбіз. Шұғаға қылжақтайтынның біреуі сол. Бір күні бір жазған хаты менің қолыма түсті. Өлең жазған болыпты. Немене ет? Тәйірі, соның өлеңі. Қаладан алып келген боз белбеуім, болса да жаман, жақсы өз белбеуім. Көп айдың көрмегелі жүзі болды. Жүрмісің аман есен, көз көргенім деп жазыпты. Боз балаға ермек керек. Мазақ қылу үшін Шұғаның хаты қылып өлеңмен жазып, Кәрімге тапсырдық. Кәрім ашып оқығанда төбесі көкке жеткендей болды. Біздің сонда Шұға болып жазған өлеңіміз. Алаштан асып туған сымбаттымай, базардың пұлы жетпес қымбаттымай, арманым бұл жалғанда болмас еді, күн болса қосатұғын саған Құдай. Ой, алдай қызық заман екен ау, Шұғаның әке шешесінің бір артық жері 16-ға келгенше Шұғаны күйеуге бермейді. Осы күні байлар қызы шырылдап жерге түсісімен біреудің малын алады ғой.
Уақытында талай мырзалар айттырды, бәріне де нәсіп болмады. Ат жетер жердегі бай балалары мүлде түңіліп болды. Есімбек қызының бағын байлады. Енді бұған тәуір күйеу кездеспейді деп жүрді, өсек қылыпта жүрді. Ол әшейін бір сөз ғой. Құдайдың жазуынан артық не болмақ? Артынан естік, Есімбектің бермеудегі мәнісі өзі жас кезінде Қали дейтін құрдасымен серт байласқан болса керек. Бірімізден ұл, бірімізден қыз туса, екеуміз құда болайық деп. Сол сертін күтеді екен ғой, иә. Қамсақтының басына түсіп, азырақ кідіріп, ер тоқымымызды дұрыстап ерттеп, тағы да жүріп кеттік. Қаракерді бір-екі бауырлап алып, жолдасым тағы сөзге кірісті.